Ассалаумағалейкум достар, сіздермен бірге Ерко KZ. Бүгін біз қорқынышты видео көретін боламыз. Мен Арсен KZ-тің ағасы болатын. Айтпақшы достар, сіздер астыға түсіп лайк и колокольчикті шерт жіберіп и коммент жазып кетіңіздер. Осы бізге жетеді. Ал кеттік. Қорқынышты видео. Ал достар, видеоны бастаймыз. Былайды басамын достар, ал. Так, біздер баланың үстіндеміз достар, камера баланың үстінде. Иә. Баланың үстінде. О, мама, привет! Так, мамасы мына баланың үстінен біз камерамен қарап жатырмыз. О, не деген керемет, ойбай, мына суреттер не деген қорқынышты, да? Арты көрінбейді екен. Так, мамасы келді. Так, сен мына кітаптың барлығын оқыдың ба, балам? Оқысаң болды. Бұның ішінде неше түрлі қорқынышты әңгімелер, ертегілер бар. Қорықпайсың ба? Походу қорықпайсың деді оған. Так, бұны мен өзіммен бірге алып кетемін және саған жарық болу үшін светтердің барлығын қосамын. Қайырлы түн, балам, жақсы ұйықта. Ертең сабаққа баруды ұмытып кетпе. Ертең тұр, түсіндің ба? Мына кітапты ертең кітабың, неңе, сумкаңа салып қоямын. Жақсы, ал балам, сүйдім. Иә, егер де бір көмек керек болса, мен ана рациямен саған хабарласып тұратын боламын. Өшірді светті. Ойбай, достар, мынау бала қорқынышты екен, жатқанның өзі қорқынышты, түрі жаман емес мына баланың. Бүйтіп аспанға қарап бақырып жібермесін, достар, лайктарың басыңдар, осындай видеолар ұнайтын болса, қорқынышты дедіңдер, қорқынышты, достар. Дауысын максималды түрде ашыңыздар, ал түнде көріңіздер. Ойбай! Ё-моё, бала қарады ғой сразу, прикинь. Суреттер де қорқынышты екен да бір. Мындай суреттер ілмеу керек қой, достар. Ема, жүрегім дүрс еткізді ғой кәдімгі. Бірінші рет көріп тұрмын, достар, мен. Күтеміз, достар, көреміз не болатынын. Бала не істеді, тіп-тіке ұйықтап жатыр. Так, свет жыпылықтады, достар, қараңдар. Біреудің дауысы шықты. Кам дей ма? Ойбай, достар. О, найзағай ойнады. Бала тағы да найзағай қарады. Қорқынышты, достар. Мына жағында не бар үйдің? Ойыншықтары бар екен, достар, мына баланың. Так, мынаны мен өзім бұрып отырмын. Так. Бірдеңе деп сөйлеп жатыр. Достар, звук естідіңдер ма? О-о-о. Көрдіңдер ма? Естідіңдер ма? Бірдеңенің дауысы шығып жатыр. Бала не істеп жатыр? Бала мына жаққа светке қарап жатыр. О-о-о. Бірдеңе құлап кетті ма? Ема, үстім тітіркеніп кетті, достар, прикинь. Оу, мама. Не болды дейді, мынау не құлап кетті деді. Ема, мынау құлап кетті, прикинь, достар. Стол, мә, стол екен ғой мынау. Мама, жаман қорқынышты, достар. Құдай сақтасын. Калималарыңызды айтып жатыңдар түнде жатарда. Қайтеді ей. Қорқытайын деді, мамасы кетіп қалды. Тағы басталды, достар. Ё-моё. Бауырым, тұршы, жата берме, ойбай. Кроваттың дауысы шықты. Есік ашылып жатыр, достар. Ана есік ашылды, прикинь, мына үйде бірдеңе бар. Дауыс шығып жатыр. Қой, қорқытпаңдар, е. Қойыңдар, е. Есік ашылып жатыр, достар, қараңдар. Қорқам мен, достар. Ё-моё. Дау лақтырып жүрді, прикинь, мынаның астында біреу бар. Аңғара тартылып жатыр киімі. Көрпесі кетіп бара жатыр, достар, прикинь. Ема, ішінде біреу бар анаң. Ема, үстім мынандай тоңып жатыр, прикинь. Ема, біреу келді, достар. Ша, сәлем. Астынан да біреу шығып жатыр ма? Ша. Ша, тырнақтар қара. Mommy, mommy, mommy. Мама, мама деп жатыр. Ё-моё, достар. Мамасы келді, жоқ аналар уже. Е, ана жақта елес бар, е, әпше, апа, тәте. Мына ей! Just great. Светті өшіріп тастаған несін алар? Алло! Мама! Жақ светті, ойбай, мынаны қара, достар. Ема, деп. Мә, мамасы тұр, қасында ана жаңа елестер тұр, прикинь. Мә, мамасын жеп жатыр, тістеп жатыр. Шы, шы, ішек қарнын қара. О, достар. Ой, сақтасын. Келе жатыр, достар. Ша. Ё-моё, е, қойыңдар, е. Е, тиіспеңдер, е. А, бала біттің. Дауысы кетпесін, достар, экранға. Ай, ема, достар, кәдімгідей қорқынышты да. Осындай видеоларды күтетін болсаңдар, смело лайктарыңызды басыңыздар, каналға тіркеліңіздер, достар. Давайте, бірінші каналға тіркеліңіздер, бірінші каналға барыңыздар. Бізге и Алик каналдың, ой, Алик каналдың каналына барып тіркеліп кетіңіздер. В общем, сіздермен бірге Ерко KZ. Пока пока, чао.